Путиннің шпионы деп. Бұның барлығы айналып келген кезде Путинді құдай жасау, Ресей КГБ-сын құдай жасау, және қазақтың қанына сіңіп қалған Стокгольм синдромы, өзін қорлаған, езген, өмір бойы көзіне шұқып, тілін жаңа көгертпей, көктетпей, қалқын қынадай қырған орысты шексіз супер пауэр иесі, күш иесі, қуат иесі, тіпті құдіреті күшті құдайдың аржақ бер жағында образдап санасына, түп санасына анау көлеңкелі түйсігінің өзіне сіңіріп алғандықтан Путиннің қолынан, Ресей КГБ-сінің қолынан бәрі келеді. Жаңа қараңғы түнде, қаратастың үстінде жорғалаған қара құмырсқаның ізін білуші құдірет иесі деп сезініп кеткен Стокгольм синдромымен ауыратындардың ісі екендігін осы жолы бүкіл дүние жүзі білгендей болды. Ақылды адам қателігін бірден мойындайды, бірақ ақымақ топастар әлі де сол өзінің бір көріп қалған, жармасып қалған дәлел жоқ, негізі жоқ нәрсеге жармасып қалады. Енді осы жолы Трамп бүкіл дүниенің аузын тағы былай аңқайды. Біріншісі, Путин егер соғысты тоқтатпайтын болса, онда біз Украинаға көмектесеміз деді. Бұл Трамптың Путинге қаратып айтқан ең ауыр, ең қатаң соққысы болды. Бұл бірінші. Екіншіден, біз Украинаға деді. Қазірге дейін оның қолында бар заттардан да жақсы заттар береміз деді. Яғни ол қару. Біз оның қолында бар, бірақ әлі күнге дейін ол қол жеткізе алмаған жақсы заттарды береміз деп ашығын айтты. Бұл деген сөз Украинаның әуе кеңістігін қорғайтын Патриот 3 әуе кеңістік қорғау кешені жетіспейді. Міне бірден сол, және оның тағы да басқа дрон, немесе F-16 ұшақтары, тағы басқа алыс қашықтыққа ұшатын зымырандар, тағы басқа технология, немесе артиллериялық жүйесі. Енді қазір қарап отыратын болсаң, Украина өте көп нәрсеге қол жеткізе алмай жүрді. Әсіресе оның Ресейдің зымырандарынан, қанатты зымырандарынан қорғанатын әуе қорғаныс жүйесі кемшін соғып отырды. Міне енді қарасаңыз, Украинаның көктен тілегенін жерден беріп отыр. Және бір 50 миллион доллар тұратын әскери көмек пакетін бірден жариялады. Бұл әскери көмек 50 миллион долларлық, жұрттың бәрі оның не екендігін мөлшерлеп те отыр. Ол бірден сол әуеден қорғанатын жүйе, яғни радарлық жүйе. Аспанға қарап, барлап отырады. Мына жақтан дрон ұшып келе жатқанда локациясының орнын есептеп шығарады да, тура соны әуенің қай кеңістігінде, математикадағы X, Y, Z координаттары бойынша, яғни X, Y бойынша, Y бойынша, биіктігі бойынша, Z оның жер шарының жаңағы гравитациялық жүйесі бойынша есептегенде қай аралықта екендігін бәрін есептеп, үш нүктенің түйіліскен жерінде зымыранмен алдынан қақшекеден атып түсіретін, яғни оны нысанаға тигізбей әуеде жарып жіберетін жүйе деген сөз. Енді қазір Конгресте Американың зор көлемдегі Украинаға әскери көмектің екінші пакеті дайындалып жатыр. Және бірақ бұл жарияланып қойылды. Енді бұл жердегі әңгіме кейбір сарапшылардың, әсіресе кеше мен бір оқып қалған Жапонияның бір сарапшыларының жазуына қарағанда, алдыңғы жолы Ақ үйде Зеленский мен Трамптың шармаяқтасып қалуы, ренжісіп қалуы ресми түрде екі тарап алдын ала келісілген әртістік шоу деп отыр. Шындығы бір жаратушыға аян. Егер Америка менен Украина тарап ертең соғыс аяқтағаннан кейін бұл шынында шоу болса, өздерінің алдын ала келіскен шоулар осылай екендігін білдірген болса, айтқан болса, онда бүкіл дүние шынында таңырқайтындай ғана сұмдық іс болғалды. Енді бір айтады. Немесе алдын ала келіскен дейді. Біз осындай бір ренжісіп тарасқандай жағдай жасаймыз, бір нәрселерді айтамыз, сосын ары қарай ренжісеміз, сен соған дайындал деген бір ескерту берілді дейді. Мысалы, Владимир Зеленский ол әртіс, кәдімгі ол күлдіргі әртіс, сахнада жүрген. Енді бұндай мазмұндағы ескертуді алғаннан кейін ол әрине J.D. Vance сөйлесе де Трамптың орынбасары оған да шап етіп, Трамп сөйлесе оған да шап етіп, тіпті бір-бірінің сөзінің аяғын күтпей бір-бірімен айғайласып қалып тарасқан болады. Бұлай қарап отырсаң, бұл да шындыққа сай сияқты. Мейлі қалай болса олай болсын, Трамп сөйтіп Зеленский менен ренжіскен сипат байқатып, алдына бейне біз сені менен келісімге отырайық деп
арнайы Сауди Арабияның жарастыруында Саудияда келіссөз жүргізетін команда жіберіп, арнайы ерекше өкілді Мәскеуге жіберіп, сөйтіп бұлар анау Путиннің соңғы шын мәндегі ындынын, арманын байқады дейді. Бұл келіссөздерде Путин енді сөздің шыны шалқайғанда шалқайған дейді. Атам шобы шапқан сайын өрлейді дегендей, Путин өзінің сасық саяси амбициясын, арманын бұл арада бүкпесіз айтты дейді. Путиннің командасы, Ресейдің командасы Трамптың Мәскеуге барған ерекше өкіліне де, Сауди Арабияға барған келіссөз командасына да әлгі жерде Ресейдің нені күтетіндігін, нені армандайтынын, дүниенің қай жерінде қандай мақсаттары бар, не нәрсені сызып алғысы келетіндігін ашық айтты дейді. Енді бұл сөздер рас болатын болса, Трамп бұл келіссөздер арқылы Ресейдің ындынын, түпкі мақсатын, арманын білді дейді. Яғни бұл шоу Ресейдің шындығын білуге, арғы құпия жоспарларын білуге бағытталған дейді. Демек, Трамп Ресейге жақтас сияқты болды. Ресейменен ниеттес сияқты болды. Немесе қайта-қайта мен Путин мырзаны құрметтеймін. Путин мені құрметтейді. Егер 2014 жылы Қарабала Обаманың орнында мен болғанда Қырым болмас еді. Бұл Қырым менің мәселем емес. Оны Обама мен Байденнен сұраңдар деп. Бұл арада ол үнемі Путинге жағатын сөздер айтып келді. Тіпті осы сөз үшін оны кейбір жақтастары да сынады. Тіпті ел айтты, бұл диктаторларды жақсы көреді. Бұл Ши Цзиньпинді мақтайды. Ойбай, бұл Кимді мақтайды. Кимнің алдына өзі барып, Солтүстік Корея мен Оңтүстік Кореяның ортасында 38-ші параллельде кезікті. Ой, бұл өзі диктатор болғысы келеді. Бұның санасында диктаторларға деген табынатын бір сондай синдром бар деп тұрып жазды. Енді әйтеу айтқысы келетін елдің бәрі айтып, мынау бүкіл бір Америкада 360 миллион халықтың тең жартысынан астамы, дауыс бере алатынның тең жартысынан астамы дауыс беріп, сен осы елді дұрыстайсың деп дауыс берген адамды, анау Кремльдің қуысында, үңгірінде, тышқанның інінде жатып алып, дүниені лаңғада қылып жатқан, ана қортық Путиннің шпионы дегенде, мына отырған біз күйіп кеттік қой, сөздің шыны керек. Бұл Трампты Путиннің шпионы дейтіндер орысқа табынып кеткен, орысты құдай көріп кеткен, орыс шексіз билік иесі, шексіз құдірет иесі дейтін. Өзі тікке орыс құл болмаса да, орысты жек көретін кейбіреулердің өзі ана көлеңкелі санасында, ана санасының ар жағында, түп санасында жатқан Стокгольм синдромы дейтін психологиялық ауытқу ауруыменен ауыратындар. Орысты шексіз құдірет иесі деп табынып кеткендердің барлығында осы диагноз бар. Бұл диагноз Қытайды шексіз құдірет иесі деп табынатын қытайшылдардың ішінде де бар. Олар да Стокгольм синдромымен ауырады. Өздері білмейді. Жаңағы орысты шексіз құдірет иесі дейтіндерде де Стокгольм синдромы бар. Міне осыдан ақ біле біліңіздер, қазіргі дүниедегі жағдай қандай шұғыл, тіпті ең керемет театрдан да арман театр болып тұр. Мына дүние шын мәнінде таңғажайып сахна болып тұр. Бұл бірінші әңгіме. Екінші әңгіме. Путин енді не істерін білмей қалды. Украина менен Американың жер асты байлықтарын игеру келісімі, Украина мен Американың Украинаны қайта гүлдендіру келісім шартына қол қою. Әрине жаңағы Трампты жамандап алған адамдар енді осы келісімнің өзінде де Трампты жамандай кеткісі келеді. Бұл Зеленскийдің мықтылығынан қол қойылды. Зеленский міне Ақ үйде оның жағасынан алып шармаяқтасып, тіпті ол көмегіңді бермесең берме деп тұрып, сөйтіп жүріп қол қойғызды дейді. Зеленский Трампқа мұқтаж ба, Трамп Зеленскийге мұқтаж ба? Егер бұл арада Трамп қолыңды қоймаймын да құрысаң құры десе айта алатын адам. Оның адуындығы, оның күліп отырып жаңағы адамдармен болған қарым-қатынасты 180 өзгеретіндігі, оның құбылмалы мінезі, оның келесі де қандай қадам басатын адамдар білмейтіндігі, оның жаңағы қолында қандай карта барын көрсетпей отырып ойнайтын оның ойыншылдығы, ол Трампты ешкім түсіну
Қиын оны адам түсіну қиын. Ол жаңағы жұрттың бәрі білетін, ұзақ жыл саясаттың сары сабанын таусаған мынау кәрі саясаткерлерден оның бөлектігі де осы. Бөлектігі де осы. Енді қараңыздар. Трамп бұл арада Украинамен келісім шартқа отырды. Жаңа келісім шартта орыс тілді медиалардың мына Твиттердегі кейбір тапсыршыларын кеше бір ара-тұра бір шолып қалдым да. Сонда былай түсіндіріп жатыр екен. Украина бітті, егемендігінен айырылды. Украинаның ол Америкамен отырған келісім шарты бойынша бітті. Енді Украинаның бүкіл байлығы Американікі, о деп жазып жатыр екен. Ондай әңгіме жоқ. Украинаның сирек кезігетін жер элементтерін қазу құқы Американың қолында болады. Ал Америка кейбір байлықтарды өзі қазбағанда Украина оны басқа елдерге қаздырам десе, бірақ Америкамен ақылдасуға тиіс. Яғни Украинаның еркіндігі бар. Бар болғаны Америкамен ақылдасуы тиіс. Бұл бір. Екіншіден, Орыс-Украина соғысы кезінде Ресейге қолдау көрсеткен, Ресеймен қатынасы жақсы болған елдердің ешқайсысы Украинаны қайта гүлдендіру, соғыстан кейінгі Украинаны дамыту жобасына кірісе алмайды деген бап. Бұл бап анықтан анық Қытайды және Ресейге бүйрегі бұратын кейбір елдерді. Ең басында Қытай тұр. Осы Украинаны соғыстан кейінгі гүлдендіретін алтын уақыттан шегіндіріп шығады. Бұл барлықтарыңызға белгілі. Соғыс аяқтап қайтадан гүлдену жолына түскен мемлекетте барлық нәрсе нөлден басталады. Яғни стартап нөлден басталады. Ондай мемлекетте сіз егер газ құбырын салатын жобаны алсаңыз, онда сіздің бәсекелесіңіз жоқ. Ондай елде сіз телекоммуникация кабелін жатқызатын жобаны алсаңыз, бітті, сіз монополсыз. Сізді тек қана табыс күтіп тұр. Ондай елде сіз тағы мынандай бір құрылыс жобасын көтеруге алсаңыз, болды. Сіздікі таптаза табыс. Яғни бұндай жаңағы нөлден басталатын стартап елдеріндегі бұндай жүйе өте экономикада, саясатта пайда береді. Мысалы, саясатта өзінің ықпалын арттырғысы келетін елдердің барлығы бұндай жерге кіргісі келеді. Енді қызық болғанда, Трамптың осы бапты қосқызуы Қытайға да және кейбір Ресейге бүйрегі бұратын елдерге де сендердің ендігі Украинамен қатыстарың жоқ деген сөз. Бұл Трамптың Қытайға ұрған қатты соққысы деп айтуға болады. Екінші бір тұрғыдан қарағанда, Ресейге ара-тұра бұлталақтап тұрған Ердоғанға берілген ескерту. Қара теңізде ортақ мүддесі бар Ердоған Украинаға да қаруын сатып, Ресейге де тиым салынған заттарды сатып, бірнеше компания санкцияға ұшырағанына қарамай, үнемі Ресей Қытайдан алатын, жаңағы Ресей Еуропа Америкадан ала алмаған заттарды ресми, бейресми түрде Түркиядан алып отырды. Ал Түркия экономикалық дағдарыстан қатты қиналған кезінде Ресейдің Путиннің ақшасыменен біраз өзінің жоғын толықтырып, жыртығын жамап, кетігін толтырып отырды. Енді бұл да бейресми түрде Түркияға ескерту, ресми түрде Қытайға ескерту. Ал Украина Трамптың идеясын, ойының барын түсінді. Міне Украина ресми түрде Орыс-Украина соғысына қатысқан қытайлардың бүкіл архивін Америкаға өткізіп берді. Тұтқындалған қытайлардың жаңағы саны қазір екеу болғанмен, украиндардың айтуынша бірнеше жүз Қытай бар екен. Демек, бұл бірнеше жүз Қытайдың паспорты, құжаты берілді дейді. Бейресми деректер бойынша орыстардың құрамында соғысып жүрген, өздерін Дыба деген өтірік орыс құжатымен, Яқут Сақа болып алған, жаңағы шамалы орысша білетін Қытайлардың саны бірнеше мың деген бейресми ақпарат дерек көзі бар. Яғни Қытай өзінің әскерін ресми түрде майдан көрсін, өрт көрсін, соғыс көрсін деп майданға жіберіп қойды дейді. Яғни Қытай енді алдағы кездекте зор көлемде орысқа көмектесуге дайында тұр дейді. Бірақ Зеленский осығанға дейін ашық түрде Қытайды сынай алмаған Зеленский тура Трамппенен келіссөздің ар жақ бер жағында Қытайды тығырыққа тіреп, оның соғысқа қатынасқандығын әлем алдында
масқаралап, оның осы уақытқа дейін бейбітшіліктің жақтаушысы, соғысты тоқтатуға тырысушы, өз тарапынан Пекин мәмілесі дейтін мәміле жариялап, жаңағы орыстар осы жерде қала берсін, сендер айтыңдар, бүйтіңдер дейтін бұл Қытай. Тіпті әуелі Украинаның өте көптеген көмегін алып отырғанына қарамастан, Украинамен екі жақта сауда, Украинаның бидайы, Украинаның анау-мынау советтен қалған кеме технологиясы, зымыран технологиясының бәрін Украинадан алып отырғанына қарамастан, Қытайлар осындай аса үлкен арсыздыққа барып еді. Енді міне Украина ашық анти-қытайлық жолға түскенде Трамппен екі жақ келісімге тарс етті де отыра қалды. Бұл келісімде мына орыс тілді медиаларда жазылғандай Украина тәуелсіздігінен айырылған жоқ. Украина соғысып отырып, шамасының жоқтығынан, қаруының жетіспегенінен айырылып қалған жерлер, оны тарихта ешкім украиндерді кінәлай алмайды. Ол әлсіздігінен, шарасыздығынан айырылып қалды. Ал 2014 жылғы Қырым, ол Украинада орысшыл биліктің болғандығынан, орыстың және зұлым болғанынан, Украин халқының дәрменсіздігінен болды. Міне. Ал қазіргі келісім, ол тәуелсіз Украин халқының, тәуелсіз саяси жетекшілері ақылдасып отырып қол қойды. Бұл ешқандай да Зеленский өз тарапынан елдің, жердің байлығын саудалайтын келісім шарт емес. Және бірі, аталмыш Украинаның жер асты қазба байлықтарын қазғаннан түсетін табыс қорға түседі. Ол табысты 10 жылға дейін Америка алып кете алмайды. Бұл табыс Украинаны қайта гүлдендіруге салынады. Енді қараңыздар. Украина тек соғысып жатқан жердегі кенін береді. Бір тиын ақша шығармайды. Бір күрек, бір кетпен бір қайласын салмайды. Бір зауыт, бір станогын салмайды. Бүкіл ақша Америкадан. Бүкіл технология, техника Америкадан, маман Америкадан. Ал түскен табыс 50-50 бөлінеді. Ал Америка одан түскен табысты мысалы басқа елдерге сатса 50-50 бөлінеді. Және ол ақшаны Америка алып кетпейді, ол ақша Украинаны гүлдендіруге қолданады. Ал Америка тараптың тапқан пайдасы не? Трамп 350 миллиард дейді. Зеленский 200 миллиард дейді. Байден кезінде Америкадан Украинаға берілген көмекте екі өте ұқсамаған сұмдық айырма бар. Америка тарап, біз саған 350 миллиард доллар көмек бердік дейді, ол Трамптың сөзі. Зеленский айтады, менің қолыма тиген 200 миллиард дейді. Қалған 150-ді мен білмеймін дейді. Сөйтсек, алдыңғы жолғы мәлкілдек шалың және оның айналасы мына жақта соғыстан бизнес жасап жүрген екен ғой. Көрдіңіздер ме? Әңгіме қайда. Енді Трамп айтады, сен ол қарыз қайтар дейді. Анау айтады, жоқ, сендер көмектеп беріңдер, ол қарыз емес дейді. Біраз әңгіме осы жерде тұр. Енді қазір қарап отырсаңыз, Трамп саясатта билікке келген кезде Америка халқын тығырыққа тіреген, қымбатшылыққа ұшыратқан, $100 жарым айға жететін азық түлігін алып алатын Америка халқы $100 2 пакет азық түлік алатындай жағдайға түсіп қалған кезде, Трамп енді Америка халқына айтты, мен мына соғысты қолдамайым, шегініп шығамын деді. Оны Американың халқы қолдаған сол. Айдаладағы атасы басқа, иті қарағасқа, орыс пен Украинаның ортасында біздің неменеміз бар деген америкалықтарға міне айтты. Мен бұдан кейін Украинаға беретін барлық қаруды тек сатамын баяғы. Оны Украина жаңағы кен арқылы, мұнай газ арқылы, сирек кезігетін жер элементтері арқылы маған төлейді. Мен содан түскен табыстың бір бөлігін міне мына қарудың құны деп қаруды аламын. Тіпті ендігі сататын қаруымды да, тіпті ана Байденнің кезінде Украинаға кеткенде де сол кеннің есебінен шығарамын деп, Трамп соғысқа қарсыларға, қару беруге қарсыларға Трамп уәжін айталатын болды. Және бірі. Украинаны қолдайық дейтін екінші топ бар, мысалы, демократтар кез. Міне мен қолдап жатырмын. Қаруыма міне берем, бар болғаны, қаруды беруім берем, бірақ ол баяғыдай суға тастағандай емес, енді ол ақшамен қайтады. Бірақ берем. Тіпті Байден беруден қорыққан қаруды да берем деп отыр. Сонда Трамп бір оқпен екі қоян атып отыр. Біріншіден Украинаны қолдау керек.
Украинаға қолдауды тоқтатпау керек дейтін жарты америкалықтың да қалауынан шықты. Міне, қолдаймын. Тіпті Байден беруден қорыққан қаруды да беремін. Ал Украинаны менше қолдайтын кім бар деген кезде олардың үні өшті. Разы болды. Екіншісі, неге тегін қару береміз? Неге біздің бүкіл бюджеттің, неге біздің бүкіл салық төлеушілердің табан ет мыңдай термен келген ақшаны айдалада түбі жоқ тесікке құямыз? Не одан пайда жоқ дейтіндерге? Міне, мен бұрынғы тегін кеткен ақшаны да қайтарам. Енді ана жерде бүкіл сирек кезігетін жер элементтерін оны да аламын. Енді міне ендігі қаруымды да сатып берем. Американың қалтасын ешкім қақпайды. Ана бала келе салып, әкел бер деп, нағашысынан 40 серкеш алып кеткен жиен құсап, бізге жиендік жасай алмайды дейді. Міне. Енді олар да айтады, болды енді, жиендік жасамаса болды. Әшейін түктен түк жоқ, тегін айдаладағы соғысқа қару беріп, біздің қалтамыз қағылмаса болды. Мына Трамптың келіссөз шеберлігі, бұның тіпті бұл артистік деңгейге жеткен. Бұл жасампаз шығармашылық деңгейге де жеткен. Жаңа бейтіп сақ етіп бір шығарманы сыза салатын, немесе скульптурашы, мүсінші бейтіп бір мүсінді жасай салған сияқты. Мынау аса шебер ойыншы екендігін осы жолы дәлелдеді. Міне, Америкадағы соғысты қолдайтын жартыға жуық америкалықпенен соғысқа қарсы жарты америкалық. Немесе не үшін біз ақшамызды албаты жерге шашу керекпіз дейтіннің бәрінің көңілін тапты, және қалтасын қампайтты, ақшаны алатын болды. Міне тарстай. Дүние жүзінде ең қызығы Америка бүкіл Еуропа, Жапония, Оңтүстік Корей, тіпті Канада, Мексика сияқты көршілеріне дейін тұтасыменен бүкіл дүние жүзінің жаңа кедендік салығын бастады. Сосын олар шошып кетті, Еуропаның өзі шошып кетті. Жаңа келіссөзде кедендік салықты нөлге апаруға тырысамыз деп Ондерлайнның өзі жариялап, келіссөзді нөлге апаруға тырысамыз деп. Сөйтіп жатқан кезде бұл алдыда онда келіссөзге мәмілеге келу бәлен күнге деп оны уақытша соза тұрды да өзі жариялаған тарифтерді бүкіл дүние жүзіне түсіндірді. Мен Американың тауарынан 10% жаңағы 5%, 3%, 2%, тіпті кейбіреуінен кеден салығынсыз кіргізеді. Сен менің тауарымнан 100%, 50%, 80% алады. Онда мен сенің алып отырған салығыңның жартысындай алайын. Әсілі сен менен 50% алсаң, мен де сенен 50% алуым керек еді. Мен саған сатқан техникадан, көліктен, айфоннан сен 50% кедендік салық алғанда, мен сенің маған сатқан техникаңнан, тағы басқа шұрым-бұрымыңнан 50% алуым керек еді. Бірақ Америка 5%, тіпті жаңағы 3%, 2%, тіпті кейбіреуін пайызсыз кіргізіп отырған. Енді алдыда мысалы, әрбір елге 50% алатын елге айтты, 25% алам деді. 80% елге айтты, 40% алам деді. 100% алатын елге айтты, 50% алам деді. Енді бұлардың барлығы, о деп наразы болайын десе, өзі Америкадан жоғары пайыз алып отыр. Қазіргі Американың алам дегені тағы өзінің алып отырған пайызының жартысындай. Америкаға үндей алмай қалды. Ал Қытай топас ақымақ. Қытайдың топастығы, ақымақтығы соншалық. Ол алдымен дүние жүзінде бірден бір жалғыз ел болып Америкаға қарсы тұрды. Біз тіпті фан пейдау дейміз. Жаңағы соңына дейін біз төтейміз, біз тізе бүкпейміз, біз Америкаға қарсы тұрамыз. Америка жаңағы осындай бүкіл дүние жүзінде билеп төстейме, біз оған қарсы тұрамыз. О деген Қытай қарасы артында ешкім ілескен жоқ. Кореймен сөйлесті, Оңтүстік Корея ілескен жоқ. Жапон, Вьетнамға барып еді, біз Америкадан біз өйтіп алыстай алмаймыз деді. Ең сенімді коммунистік одақтасы Вьетнамның өзі Америкамен бірден жариялап, кедендік салықты мәмілеге келетін өкіл жіберіп, Трамппен сөйлестіріп. Трамп басында 20-30 ел деді, 50 ел деді. Артынан 70 ел бізбенен кедендік тарифтерді реттеуге бізбенен ымыраға келетін болды деді. Міне, өстіп тұрған кезде Украина жер бетіндегі бірінші ел болып, Америкамен кедендік салықты нөлге түсірді, екі тарап. Екі тарап, Американың бүкіл тауары Украинаға кедендік салықсыз, Украинаның бүкіл тауары әнді Америкаға кедендік салықсыз кіреді. Енді бұл қазақтарға бір бизнесмендерге бір қызық жағдай. Украинаның соғыс болмаған жерлеріне барып, мысалы Киев немесе Ресейден алыс жерлеріне барып, завод ашатын болсаңыз, тауарыңызды Америкаға жібересіз.
Украинаның енді соғыс болмаған жеріне барып, техникаңызды миллиондаған доллар инвестицияңызды салып, енді картопты да егіп, бидайды да егіп, картоптан шығатын жаңағы заттарды айырып немесе тікелей шикізат күйінде Америкаға сатсаңыз, бір тиын кедендік салық алмай, тіке әшейін нағашысын еркелеген жиендей болып, қаулайлым деп ыңырсып ән айтқан бет Американың кеденінен. Hello, how are you деп қойып өтіп кететін болдыңыз. Бұл деген сөз не? Украинаға Американың жасаған жер бетіндегі ешқандай елге жасамаған тиімді саясаты болды. Енді Украинаның бизнес өркендейтін болды. Американың 360 миллион халқының нарығы, дүние жүзіндегі ең үлкен нарық, дүние жүзіндегі ең үлкен тұтынушы ел, енді Украинаның бүкіл орта, шағын, тіпті ұсақ бизнесмендеріне баюдың даңғыл жолын асып қойды. Енді кімдегі мейден Украина бітті, Америкаға келді әшейін сатады. Мына жейденді тік енді сақылдады. Картопты ек, бидайды ек, күрішпа ек, балықтан бірдеңе жасайсың бек. Картоптан өяғы бітеп ұсақтап тіліп зауыттан. Оны чипси қып жасайсың ба? Қара бұрыш салып бір чипси, қызыл бұрыш салып екі чипси, усарымсақ қосып біреу, пияз қосып үшеу, бірдеңе сармай жағып қойып, немесе бірдеңе ірімшік жағып қойып, ана картоптан неше түрлі чипсиді салып Америкаға сатты. 0% кедендік салық. Қытайды Қытай қылып байытқан бірінші нарық Американың нарығы. Енді соны Украинаға жасыл шырақты жағып қойды. Ал сендерге көк қағаз керек па? Come on baby деді. Міне әңгіме көрдіңіз ба? Көрдіңіз ба? Бұл жердегі әңгіме Украина енді дамудың даңғыл жолына түседі. Көрдіңіздер ма? Енді осыдан барып қазақтар Ресей тілді және қазақ тілді аудиториядағы Трамп Путиннің шпионы дейтін әулиелердің бір жерінен балашқандарына құмалақ шашып жаурын қарап кеткендеріне енді күлген боларсыздар. Мені ойбай Американың шпионы дейді. Американың шпионы бола алған мемлекет Американікі болады. Америка империализмнің құйыршығы дейді. Америкамен одақтас болған Жапония дүние жүзінде екінші дүниежүзілік соғыстан быт-жыты шығып, үрерге иті сығарға биті қалмай өзіне 2 атом бомба түсіп, қирап қалған Жапония сол Американың одақтасы болғаннан кейін аспан құшып көтеріліп, қазір дүние жүзіндегі екінші үлкен ілім білімі дамыған, ғылымы дамыған, өндірісі дамыған, өндірмейтін тауары жоқ, ашпайтын ғылыми жаңалық жоқ, халқы бай бақытты, баяшатты және демократиялы ел болды. Сол Жапония. Жапонияның төбесінен 2 атом бомба тастаған Американы жапондар неге сонша жақсы көреді? Неге Жапонияны басып алған Американың генералы Жапонияға қош айтып пенсияға шығып кететін кезінде Жапонияда миллион адам ұзыннан ұзақ 30-40 километр жолдың екі шетінде тізіліп тұрып жылап отырып ана америкалықты шығарып салды. Қай жете кеседі сонда? Себебі ол Жапонияға 2 атом бомба тастаған, ол Американың президенті болғанымен, ол бірінші Жапонияны патшалық дара билеушілік жүйеден құтқарды. Ол Жапония әскери милитаризмдік жүйеден құтқарды. Ол Жапонияда демократиялық сайлау жүйесін орнатты. Ол Жапонияда саяси партиялар парламентке таласатын. Саяси партиялардың додасынан Жапонияның премьер-министрі шығатын жүйені жасап кетті. Міне, ол Жапонияны Америкамен ұстасатын, шетелден территория талап қылып кеңейтін милитаристік ел емес. Жапонияның жас ер азаматтары көзін тырнап ашқаннан өзі білмейтін анау Вьетнам, Мьянмар, Лаос, Азия, Қытай, Корейдің жерінде соғысатын. Жапонияда тек күнде өлім, күнде қайғы емес. Жапонның жаулаған территориясы кең болғанмен, Жапон халқы қайғы қасіреттеді. Себеп патша өлетінің жалғыз билеуінден. Өмір сүруімен өлуін патша шешетұғын. Енді қазір Жапония дамудың даңғыл жолына түсті. Міне, Америкамен одақ болған. Ал екінші дүниежүзілік соғыста қирап, бүтін ғимараты қалмай қалған Германия сол Америкамен одақ болғаннан кейін аспан құшты. Германия қақ екіге бөлінді, Берлин қақ екіге бөлінді, ортасында Берлин қорғаны салынды. Жартысын Совет одағының армиясы ұстап тұрды, жартысын Америка мен Еуропаның армиясы ұстап тұрды. Совет басқарған Германия
Германия демократиялық республикасы болды. Ал батыс басқарған Германия федерациялық республикасы болды. Бір Берлин қаласының қақ ортасынан дәу қорған салынды. Бір қаланы екіге бөліп алды. Көз алдыңызға елестетейік. Мысалы, Алматыны қалай қақ екіге бөлуге болады дейік. Мысалы, Райымбек даңғылынан бастап қақ екіге бөлінді. Енді Райымбек десек, оның үсті тау жақ, қымбат жақ, асты төмен жақ, кедей жақ деп айтып қоясыз. Онда қалай бөлейік? Сүйінбай даңғылы, мысалы, қақ тіге. Сүйінбай даңғылының шығысы бір бөлек, батысы бір бөлек. Немесе Сейфуллин даңғылы дейікші. Сейфуллин даңғылының шығысы тауға дейін федерациялық Германия, батысы мына жағы демократиялық Германия болды мысалы. Тура сөйтіп бөлініп тұрды. Бір қаланың халқы біріне бірі бара алмайтын деңгейге жетті. Ал сонда не болды? Еуропа, Америка басқарған Германия қарыштап дамып, кино, өнер, өндіріс, тауар өндіру, бизнес, шығармашылық бәрін алға кетті. Совет басқарған Германия қайыршылық, жоқшылық, адамдар жаңағы бірін-бірі тыңдаған, аңдыған, көршілері, өздерінің көршілері туралы ай сайын баяндама жазуға мәжбүр болған сұмдық Германия болды. Енді мен сіздерге соны айтайын. Барлықтарыңыз білетін бір кино бар. Білесіздер ме? Тыңдау деген. Сол фильмді білесіздер ме? Ол екі Германияның таңғажайып айырмасы туралы фильм. Тыңдау деген фильмді көріп пе едіңіздер? Ол енді Германияның, енді сөздің шыны, мына демократиялық жүйеменен, мынау неміне жүйенің, міне, тыңдау деген фильмді мен сіздерге көрсетейін. Қазір Das Leben anderen деген фильм екен бұл. Міне, басқалардың өмірі деген фильм. The Lives of Others. Басқалардың өмірі деген фильм екен. Бұнда жаңағы бұл фильмді міне мына фильм. Енді бұның орысшасын айтпасам сіздер білмейсіздер ғой, Орысшасын айтайын мен енді. Жизнь других. Енді бұл керемет фильм енді. Міне, мына фильм, міне, Жизнь других. Бұл енді осы фильмді көріңіздер енді. Мен ғой ағылшыншасын көрдім. Енді сіздер енді бұның ағылшыншасын көре алмасаңыздар, жаңағы The Lives of Others. Міне, Жизнь других, міне. Керемет фильм. Міне, Совет басқарған Германияда КГБшниктер аңдып тыңдаған Германиядағы аса қорқынышты сұмдық өмірді көрсетеді. Советтік жүйе. Бүкіл мемлекеттің ресурсы, адамдарды аңду. Мынау тыңдағыш. Мынау жаңағы көркемөнерші адам. Мынау оның бейшара жаңағы жүретін қызы қалыңдығы. Енді мен киноның көп жерін айтып қойсам қызық болмай қалуы мүмкін. Сондықтан сіздерге бұл кино туралы айтпай ақ қояйын. Бұл кинода енді бұлар бір құпия затты үйдің баспалдағына тығады. Сөйтсе жаңағы қыз көріп қалады бір кездейсоқ жағдайда. Сосын оналар оған айтпайды енді. Бірақ ана қыздың көріп қалған оның өміріне зиян болады. Артынан КГБ жаңа қызды қатты қинаған кезде, шарасыздан ана жаны қысылған кезде көргенін ашып қояды. Ал сол өзінің жігітіне жасаған сол опасыздығын өзі кешіре алмай,
ана жігіттін тұтқындайтын кезде ана қыз заланып далаға шығады да келе жатқан машинаға соғылып өледі. Өзінің сатқындығын өзі кешіре алмай өледі. Енді осыншалық деңгейде сатқын емес, ол қорқты, оның жаны қиналған кезде табалдырықтың астында тығылған зат бар деп анау Советтің КГБ-сын айтып қояды ғой. Оның бәрі немістер. Оның бәрі сол неміс, бірақ ана Советке қызмет істейтін, Совет жаулап алған демократиялық Германиядағы КГБ-шниктер. Ол бұқсас неміс халық. Көрдіңіз ба? Сонда ана адамдардағы ар, әлсіздігінен, қорқақтығынан, немесе бопсаға төз алмағандығынан опасыздық жасап, артынан өзінің опасыздығын өзі кешіре алмай, өзін өзі өлімге үкім етеді ғой. Енді мен бір сюжетін ғана айттым. Бір сюжетін ғана айттым. Өздеріңіз ар жағын көріп алыңыздар. Енді орысшасын айттым ғой, жаңағы жизнь других. Керемет кино. Керемет кино. Өте керемет кино. Ана тыңдағыштың өзі тыңдап жүріп, ең соңында, енді әзір айтсам қызық болмайды, өздеріңіз көріңіздер енді. Қысқасы, мен өзім қатты рахаттанып отырып, керемет шығарма деп отырып көрген кино. Міне. Енді Секе сабақ қашан болады дейді. Сабақ осы аптада басталады. Каналдың рұқсатын күтіп отырмыз. Ал енді тағы бір нәрсе, ойымды бөліп жібердіңіздер ғой. Германия туралы айтып кеттік қой. Америкаменен одақ болу, ол сол елдің бағы. Оңтүстік Корей қандай бай, бақытты, баяшатты және демократиялы. Оңтүстік Корейдегі жүйе қандай? Президент қателесті ма, тағынан жұлып болады. Президенттің қайын жұртының былықшылығы бар ма? Тас-талқан шығарып ақпарат жазады, қарсы партия оны тергеп, тексеріп, күл-талқан шығарып ақырында оңтүстік Кореяның президенті мысалы істі болып жатыр міне. Ал сіздер Назарбаевтың өзі әулеті, Тоқаевтың өзі әулеті, тіпті олардың тұттасы мына ұрғара қарақшы командасынан бір адамның сотталғанын көрдіңдер ме? Ашылды ма? Ашылды. Дубайдағы былық ашылды ма? Ашылды. Мысалы, Тимур Құлыбаев әлемдік миллиардер, бірақ бүкіл ұрлығы қылмысы ашылды ма? Ашылды. Дариғаның бүкіл қылмысы ашылды ма? Ашылды. Мынау Динара Құлыбаеваның бүкіл былығы ашылды ма? Мынау Әлия Назарбаеваның бүкіл былығы ашылды ма? Ашылды. Бірақ солардың Қазақстандағы бір бизнесі не тиым салынды ма? Алматының әкімі, Астананың әкімі, министрлер, депутаттар Дубайдағы үйлеріне дейін ашылып қалды. Шетелге тыққан ақшаларына дейін ашылып қалды. Біреуінің дүние мүлкі тәркіленді ма? Біреуінің дүние мүлкі халықтың қолына қайтарылды ма? Жоқ. Болат Назарбаев енді шын өтірік белгісіз өліп қалды. Бірақ сол Болат Назарбаевтың дүние мүлкі халықтың қолына қайтты ма? Ана 300 тоқалы бар дейді. Біреу айтады 30 тоқалы бар дейді. Олардың ана миллион гектар жерлері халыққа қайтарылды ма? Ана патшаның сарайындай қылып, тәңкімен келіп бұзсаң бұзылмайтын дәу алып қорғандардың ішіндегі коттедждер тәркіленіп қазынаға қайтарылды ма? Міне, көрдіңіздер ма? Бұл жерде шындық осы тұр. Ең бастысы, міне, Жапония, Оңтүстік Корей, Тайвань, Израиль қалай Америкамен одақтас болып, халқы бай бақытты, баяшатты өмір сүріп отыр. Әділ, ең бастысы қоғамда әділдік болып отыр. Қоғамда әділдік болып отыр. Әділдік болмаған қоғамда даму болмайды, жақсылық болмайды. Міне, Украина Америкамен осындай келісім шартқа отырып қойды. Ең бастысы, бүгінгі лекциямдағы басты түйін Стокгольм синдромынан арылыңдар демекшімін қазаққа. Трампты Путиннің шпионы деу, тазадан таза Стокгольм синдромымен ауыратын адамдардың бейшара қылығы. Рухани мүгедектердің қылығы. Міне, Трамп ақыры жүзеге асырды. Бісміллә, бір ұттап алайын. Ал енді бүгінгі екінші ақпаратымызды айтайық.
Қытай тілді медиаларда Қытай Америка менен соңына дейін табанды түрде кеден салығын айқасады. Трамп бірнеше команда жіберіп Пекинге барып жалынды, кедендік соғысты тоқтатайықшы деп. Трамп бірнеше мәрте қоңырау соғып Ши Цзиньпинге жалыныпты, Ши Цзиньпиннің хатшыларына. Ши Цзиньпинге айтыңдаршы, менің телефонымды алсыншы, үнін естейінші, тіпті боқтап тастаса да мейлі, бір дауысын естейінші, депті деген ресми, бейресми Қытайдың хабары енді. Естісең, оқысаң, ұялып кетесің, өзің бетің қызарып кетеді. Бірақ жасырар жоқ, Қытай коммунистері қазір өзінің мемлекеттік, ресми және бейресми ақпарат көздерінде Америка жалынып жатыр. Біз жаңағы елемей жатырмыз. Командаларын жіберіп бізбен келісімге келмекші. Біз сөйлеспей қойдық. Телефон ұрып жалынып жатыр. Біз жауап бермей қойдық трубкасына. Деп Қытай коммунистері дүрілдеп жатыр. Сөйтіп, өздері тымпиып, құпия құжат түсіріп, Шанхай, Сужу сияқты ірі порттарға кірген Американың тауар тасыған кемелерінен кедендік салықты кемітіп қойды. Тіпті көбін алмайтын қойды. Әлгілер аңтан рас па? Рас па? Ойба, біз контрабанда болып қалмаймыз ба? Жоқ. Енді оны жарияламайсыңдар. Болды, нарыққа кіріңдерді барып, сататын жеріңе барып, сата беріңдер. Сендерді кеденнен өткіздік. Бірақ қолдарына қағаз бермейді дейді. Біздің мұна тауар енді кеденнен өтті деген. Жоқ, бермейміз. Болды, кірде сата бер деп айтады дейді. Енді біз салық тапсыру керекпіз ғой біз. Біз Американың заңы бойынша өз ана жағымыздың өзінде есебімізді тапсыру керекпіз. Қатыныма бір көйлек алып берсем, мен соны көйлек алып бердім. Биыл осы айғы шығыным артып кетті, сондықтан салықты азайтыңыз деп жазам ғой дейді. Американың заңы солай. Америкада табыс тапқан азаматтар салықты есеп береді. Ойбай, үйім кіре дейді. Ойбай, көлігім кіре дейді. Ойбай, менің бәленбай жұмысшым бар, оның әрқайсысына мынша айлық берем, сондықтан менің шығыным артып кетті. Мен міне мынандай ұйымдарды қолдаймын, мынандай ұйымдарға қаржылық көмек берем, сондықтан менің салығымды кешір. Әлгілер қарайды да, өздерінің бір есептері бар. Мынша мың доллардан шығын асып кетсе, пәлен пайызын қайтару, мынша мың доллардан шығын асса, түген пайыз қайтару. Сондықтан Америкада ақша тапқан жігіттер үйді кредитке алып қойды, машинені кредитке алып қойды. Салық комитетіне жылап есеп көрсетуге керек. Міне, ал кредитке алғанда да машинені қымбатын алады екен. Міне. Ана компанияның шығынын арттыру керек. Айлықты да неге Америкадағы компаниядағы жұмысшылардың айлығын аямай тұрып қымбат төлейді десең, міне бәленбай жұмысшым бар, оның бәленбай маман, оған мыншеме қымбат айлық бердім деп, соған төлеген айлықты салықтан кемітеді екен. Яғни компания иесіне бәрібір. Оған не өзінің шығынын аз көрсетіп, салықты көп төлеу керек, немесе өзінің шығынын көп көрсетіп, салықты аз төлеу керек. Оған бәрібір. Сондықтан олар көбінеки жұмысшысына жақсы айлық төлейді, жаңа барлық шығындарын максимализация жасайды, зиян шекпейтін сызықтың ішінде. Сөйтіп отырып, міне салықтан жаңағы кейбір салықтарды кері қайтарып береді. Енді Американың экспорттаушылар аңта қалған. Бізге мұншама салық алдық деген қағаз беріңдер. Бермейміз. Онда салық алмадық деген қағаз беріңдер. Бермедік. Барып кіріп сата беріңдер деген ғой. Бірақ мемлекеттік ақпарат құралында Америка империализмнің дүние жүзінің сауда экономикалық қатынасындағы өз білермендігіне батыл түрде қарсы тұрып, соңына дейін табанды түрде Америка жиһангерін алдымызда тізелетіп, маңдаймен жер сүздірмейінше тынбаймыз деген Қытай коммунистерінің осы ұрандаған әңгімесі көбейіп тұр. Енді қазақ тілді аудиториядағы қытайшылдықты түсінген боларсыздар. Өткенде бір жұрт тыңдап жүрген бір мынау қалай дейтін біреу Қытайың деген Американы пысқырмайтындай болды. Америка Қытайдың қасында түк болмайды. Қытай деген енді өндірмейтін заты жоқ. Американың қолқабауыр жүрегіне қолын тығып алған Қытай. Америка жалынып жатыр екен Қытайға деп тұрып салды. Ол Қытайдың қаржысын алып отырып, сен
Мына Қытайда арнайы блогерлерді бағады, шетелдік блогерлерді бағады. Пакистанда Қытайды құдіретті қылып дәріптейтін саясаткерлерді, блогерлер, журналистерді бағады. Көрші деген журналды шығарады. Бүкіл дүние жүзінің бәленбай елінде Көрші деген журнал шығады, сол елдің тілінде. Бірақ бұл журнал Қытайды тура экономикасы қарыштап дамыған, Африкаға барып қаржы салған, Танзанияда көпір салған, әуежай жоқ елге әуежай салған, анау Шри-Ланкаға барып Татанхама портын салған, ана жерде үлкен әуежайды салған, мына жерде үлкен завод салып, 100 мың Африканың халқы өмірінде бірінші рет заводтың киімін киген қап көрсетеді. Ол Көрші дейтін журналдың міндеті. Ол Көрші журналының Қазақстандағы бас кеңесшісі аса ұлы ақын, өлеңі керемет, енді өте керемет. 86 жылғы желтоқсанда 89 жылы Мәскеуде айтқан, 86 жылы қазақ қырылып жатқанда Мәскеуде жыр кешін өткізіп уақытты тимей қап, 3 жылдан кейін айтқан аса ұлы ақын Мұхтар Шаханов. Мен оның ақындығын өте мойындаймын. Бірінші кезекте мына сөзді айтпаңыздар, сіз оның тырнағына татымайсыз деп. Оның тырнағына татымайтынның бәрін соттата берсе, онда сені де ертең, сен оның тырнағына татымайтын біреу соттатсын, әмин. Ал міне. Сонда қазақтарда ауру да, сен оның тырнағына татымайсың дейді да. Иә, тырнағына татымайым. Тырнағының қиқымына да татымайым. Бірақ мені соттатуы тиіс па? Мынау батыстық христиандық демократияның әрбір адамның санасына сіңгендігі соншалық, батыстық христиандық ұғымда патша мен қарапайым халық тең. Сот, прокурор патшаны да, патшаның ұлында, отбасында қарапайым халықпен қайшылық болса, сот тергеуге, соттауға құқылы деген бап. Батыстың демократиясының қайнар көзі осы. Батыста сен оның тырнағына татымайсың дейтін сөз жоқ. Сондықтан ол батыс. Мына қазақтың Құдай ұрған, Алла лағнеттеген жаратушының ең жек көретін мінезі әділдік туралы, шындық туралы ойларында таразы жоқ. Жүректерінде әділдік дейтін нәрсе жоқ. Сен оның тырнағына татымайсың дейді. Жарайды, тырнағына татымайын. Ол нақақ соттай беру керек па? Сен де біреудің тырнағына татымайсың. Сонда сені соттау керек па? Сен Құлыбаевтың тырнағына татымайсың. Ол шірген бай, оның бір реткі түскі асына жұмсаған ақша сенің бүкіл өмір бойы жиған терген ақшаңнан көп. Сонда Құлыбаев сені соттай беру керек па? Сен сонда оның табанына басып көрмей басып кеткен құмырсқадай да құның жоқ па сонда? Сен өзің әділетсізсің, қазақ. Сенің жүрегінде шындық жоқ. Сондықтан Құдай төбеңнен ұрады, қазақ. Егер сен әділетті болғанда, Құдай саған рақымын жаудыратын еді. Батыс неге дамиды? Неге Еуропа дамиды? Неге Америка дамиды? Америкада христиандық негізгі ұстаным бар. Және сол христиандық негізгі ұстанымға сүйенген ешкім ақсүйек емес, ешкім патша емес, феодал князь ешкім емес. Сен осы елдің азаматысың ба, сен адамсың ба, бітті, сен депутатсың ба, конгрессменсің ба, миллиардерсің ба, кім болсаң ол бол. Сен заңның алдында бірдейсің, бітті. Президент қылмыс жасаса, сот тергеу керек деді. Міне, бастауы анау христиандардың ең негізгі жаратушының алдында әрбір адам тең деді. Оның байлығы, мәнсабы, тегі, қоғамдағы орны бір тиын деді. Міне соған негізделген демократиялық жүйе болды. Мен бұл арада христианизмді дәріптеп тұрған жоқпын. Мен бұл арада демократияның артықтығын айтып тұрмын. Көрдің ба, қазақтар? Міне, әңгіме осыдан шығып отыр. Енді жаңағы Стокгольм синдромымен ауыратын орыс құлдардың және Стокгольм синдромымен ауыратын қытайшылдардың әңгімесінен шығып кетіп отыр ғой. Міне. Сол Көрші деген журналы сияқты, бас кеңесшісі Шаханов болған журнал сияқты Қытайды шексіз құдіретті қылып көрсетеді. Мысалы, өткенде тағы мынау биліктің бір видеосыма десем, тіпті азаттықты істеген біреудің видеосы. Африканы, не Қытай Африкасы дейміз, Африкаға Қытай не деген инвестиция салды деп, Қытайдың Африканы гүлдендіргендігін, порт салғанын, әуежай салғанын, қала салғанын, зауыт салғанын, ол жердегі ең керемет сауда орталығын салғанын бәрін жазды. Мен оны 2017 жылы Қытай қаржысының құпия сыры деген лекциямда айттым. Африканың мәлі-мелі Қытайдан $миллиард қарыз алды. Порт, әуежай, анау мынау салады. Бірақ ең соңында сол ел бұл қарызды қайтара алмай Қытайдың құлы болады.
Мысалы, қазіргі Пакистан Гвадар портын Қытайға беріп қойды. Гвадар порты Қытайдың меншігі. Шри-Ланка. Шри-Ланкадағы ең атақты теңіз порты Қытайдың қолына өтті. Ол оңтүстік Азияда қазір Қытай өзінің әскери базаларын жасақтап отыр. Міне, осының барлығы нені білдіреді? Қытай ешқандай елге инвестиция салып, ешқандай елге өндіріс салып дамытпайды. Қытай қаржысының құпия сыры дейтін лекциямды осы арада миларыңызға орнатып алып, қайтадан тыңдаңыздар. 17 жылғы ескі лекциям, 8 жыл бұрынғы лекциям. Қытай қаржысының құпия сырын ең керемет деген қазақ зиялыларының өзі тамсанып Фейсбукте жазды. Мынау тұнып тұрған докторлық диссертация ғой деп тұрып жазды. Тұр. Қытайдың финанстық экспансиясын тура осындай түсіндірген адам Қазақстанда жоқ деді. Міне, сол менмін. Ана Қытай қаржысының құпия сыры деген лекциямда ол таза финанстық білім, таза финанстық докторлық диссертация. Онда қалай экспансия жасайтындығын, Қытайдан алатын қарыздың қалай болатындығын мен сол арада ашалап тұрып түсіндірдім. Ол бүкіл Еуропа, Американың қалыптасып қалған осығанға дейінгі инвестициялық жобаларына мүлде келмейді. Мен соны ашалап тұрып түсіндірдім. Неге бюрократияға батқан, мынау зұлымдыққа батқан, заң салтанат құрмаған, құрыған, құдай ұрып қойған елдер, және олардың басшылары Қытайдан қарыз алуға құмар. Себебі қарызды халықтың мойнына іліп қойып, мемлекеттің ұлттың негізгі байлығын кепілге қойып, өздері ана Қытайдан жеке қалтасына да ақша тығады, ана халыққа да ана проектін сылтауратып қарызды мойнына іліп қояды. Сөйтіп Қытайдың мүдделі коммунистік топтары менен, олардың жаңағы тоқал-соқалынан ұйымдасқан жарастырушы топпен қарыз алушы тараптың екі тараптың тобы ана жерден пайыз жейді. Ана қарыздың біраз бөлігін қалталарына жымқырады. Осындай механизмді Қытай жасап қойған. Мен бұны бұл арада бір ауыз сөзбен түсіндіріп бола алмаймын. Өздеріңіз Қытай қаржысының құпия сыры деп ашық тыңдасаңыздар бәрі тұр. Енді тағы тақырыптың екінші мазмұнына қарай ауысайық. Бұл енді ары қарай алда келе жатқан 9 майда Мәскеудегі парад туралы болады. Мәскеудегі парад туралы Зеленский таңға жайып мәлімдеме таратты. Мәскеуде 9 майдағы парадтың амандығына кепілдік бере алмаймыз деді. Бұл сөз шыққаннан кейін Сербияның серіп басы аяқ астынан ауырып Мәскеудегі парадқа бара алмайтын болып қалды. Словакияның әсіре орысшыл, путиншыл басшысы, ол да Мәскеудегі парадқа бара алмайтын болып қалды. Естеріңізге салайын. Сербия мен Словакия НАТО құрамындағы әсіре ресейшіл үш ел бар. Сербия, Словакия және Венгерия. Серб пен Словак қой мақұл, бір ғана славян. Орыстардың кезінде оларға ықпалы күшті болды. Ана жерде жаңағы бір өздерінің бір сондай бір изімдері бар. Панславизм, панславянизм дейтін изімдері бар. Және Путин олардың билікке келуіне зор көлемде көлеңкелі қаржымен қолдау көрсетті. Бірақ Венгерияның енді тегі орыстан басқа ғой енді. Венгерияның арғы тегін сұрасаң тіпті бізбен жақын келеді. Қыпшақтармен жақын келеді. Енді қараңдар. Бұлар орысшыл. Енді қызық болғанда Мәскеуге екеу бармайтын болып қалды. Енді Совет одағы кезінен Ресейдің идеологиялық рухани одақтасы Үндістан бар еді. Совет кезінде Қытаймен жаман болды, бірақ Үндістанмен жақсы болды. Шыңғыс Айтматовтың шығармаларында Қошбол Гүлсарыда айтатын, анау Индияның фильмдерін бір ажуалайды ғой Айтматов. Тура сол сияқты Индияның фильмі бүкіл Совет кезінде хит болды. Неге? Советтің халқына ана Үндістандағы ашынышты, кедей өмірді, ана әділетсіз қоғамды, сүйем деген қызына қосыла алмаушылықты, таптық теңсіздікті, соны көрсету керек. Анау 70-80 жылы экономикасы қарыштап дамып, ұшам деген жағына ұшып, 2-3 ай жұмыс істеп қойып, жыл бойы қаңғып шетелде қыдыралатын, ақша табылатын Еуропа мен Американың жоғарғы деңгейде дамыған экономикалық өмірін Советтің халқына көрсетуге болмайды.
студенттерді айдап сақманшы бол деп сақманшылыққа жіберетін. Қазгіде оқып, лабораторияда кәдімгідей зерттеп отырған баланы бар күріш ек, бидай ек деп ауылға жұмысқа айдап жіберетін. Ана өмір бойы жайлау болып, өмір бойы трактордың табаны тимеген жерді тың игереміз деп жыртып, экологиясын, жамылғы қабатын бүлдіріп, ең соңында қорс қопасын шығаратын тірлікке студенттерді, жастарды айдайтын Совет одағының халқына. Немесе тың игереміз деген желеумен бүкіл түрмедегі қыз зорлаған, ұл зорлаған, қалың жынды көшеге есерсоқ қылмыскердің барлығын Қазақстанға, мысалы Қарағанды, Теміртауға айдаған сияқты сөйтіп айдап жіберетін. Бүкіл қоғамда тек билік шексіз құдірет иесі, адамдар өзінің өмірін өзі шеше алмайтын. Сондай бір Совет одағының жоқшылықта өскен, түк көрмеген халқына, әділдіктің, демократияның, еркіндіктің не екенін білмейтін халқына, шетел көрмеген халқына, Еуропа мен Американың бай-баяшат өмірін, жарқылдаған музыкасын, дискотекасын, қымбат шарап ішіп, рақаттанып, махаббаттасып отырған қыз бен жігітті, Гавайда демалып жатқан америкалықтарды, ар ұшып, бер ұшып жүрген еуропалықтарды көрсетпейді. Сол кезде кімді көрсетеді? Ана жоқшылықта деп аңырап бүйтіп, жаңағы ғашығына қосыла алмай, қара көзі деген бүйтіп мөлтілдеп тұрған бір киноның ішінде басынан аяғына дейін ән, жалбаң-жұлбаң еткен көйлегі бар үйінде. Көйлек жетпес үйінде пердесін ары-бері айқыш-ұйқыш орай сасап алып, сөйтіп жүрген Үндістанға әйтеу шошаңда шошаң билей береді, жұлқына береді енді. Сөйтетін үндістандықтың фильмін Советтің санасына тыға берді. Сондықтан мына кешірім өтінемін, мына халықтардың біразында, Совет одағының халықтарының біразында Үндістан синдромы дейтін синдром бар. Әйтеу Үндістанды бір керемет көреді. Мен айтамын, енді Үндістанға өзім барған жоқпын, бірақ Үндістанға енді келші тегін қыдырып қайтшы десе, мен ойланар едім. Дүниедегі ең лат жергі әйелдер ұзын жалбаңдаған көйлегімен кәдімгі қан көшеде, үлкен ел бір көшеде, ар екі аттай салатта көйлегімен жерге жалп етіп отыра қалып, бітіретін шаруасын бітіріп тастап, елдің көзінше елде қарамайды, ар жүре береді, көше толы. Үндістан. Сол Үндістан Совет одағының рухани одақтасы, идеологиялық одақтасы. Совет халқына көрдіңдер ме, Үндістан капитализммен жүріп анандай жаман болды, біз міне Совет қолдап отырмыз дейтін Үндістан. Сол Үндістан, соның басы, үнді бас Моди 9 майда Москваға келем деді. Сөйтіп еді, Зеленскийдің ана сөзі жарияланды. Моди, бара алмаймын енді. Кашмирде, білесің ғой, мына үйдің артқы ауласында өрт шығып, ренжіме пөтен жан деді. Сонымен қорғаныс министрін жіберем деді. Сөйтсе оған да жан керек екен. Сен өзің қорқып бармаған жерге мен жібересің ба? Мен де ана Кашмирдегі Пакистанмен соғысты дұрыстап алайын деп ол да барғысы келмеді. Сонымен Үндістаннан адам келмейтін болды. Енді Қытайға қиын болғалы тұрды. Ши Цзиньпин өзінің анти-америкалық қатаң көзқарасын білдіремін деп, күні бұрын 9 майдағы парадқа барам деді. Тіпті Қытайдың әскері сол 9 майда парадқа қатысатын болды. Анау парадқа қатысатын, парад армиясы дейтін бар ғой, ана Қытайдың әскери жүрісінің өзі бір сүйкімсіз, жаңағы бір кіші дәреті қыстап әжетхана таба алмай шыжбыңдаған адам сияқты. Қытайдың әскері жүргенде шыжбың етіп бұтын қысып алып жүреді өзі. Сол шыжбың етіп, сол Қытайдың әскерлері бар парадтан өтеді екен, енді бір робот құсап. Сүйкімсіз енді, Қытайдың киімі де сөл күйген, реңі де сүйкімсіз, әскерлердің түрі де, ана Қытайдың ең сон тәрбиеленген әскерінің бір өзім енді 10 десем артық болар, 5 Қытайды мен сол басыммен сүзіп ақ күлін шығаратын шығармын, күл талқанын. Енді Қытайдың сол қушиған, қабағын түйген, түксүйіп алған сүмелек әскерлері сол парадқа келеді екен. Енді Ши Цзиньпин қазір не келейін десе болмаған, Зеленский аспан мен кепілдік бере алмаймын амандығына деп отыр. Келмеймін десе Америкаға қарсы қыр көрсетіп барам деп қойған. Сонымен Қытай енді не істерін білмей тұр. Енді біреулер айтады, Ши Цзиньпиннің өзі келмейді дейді. Оның жаңағы әпрес жасап, беті жүзін түктеп жіберген оның копиясы келеді дейді, сыңары келеді дейді. Енді кім біледі? Енді Путиннің сыңары менен Ши Цзиньпиннің сыңары әлгі жерде екеуі де сол өтірік жалтақтап, бір-бірін өтірік күліп парадта отырар. Енді мен осы арада сіздерге бір қызық сұрақ қоямын. Бүкіл дүние жүзінің сүмелектері 9 майда Мәскеуде
парадқа барады екен. Қазақтың мына Ұрғашы Тақай сүмелегі бара ма, бармай ма? Бірінші сұрақ. Барады дейтіндер болса, барады деп, бармайды дейтіндер болса, бармайды деп жазыңыздар. Бір 30 ойнаған сияқты болайық. Осы Ұрғашы Тақай Мәскеудегі парадқа бара ма, бармай ма? Бұл бірінші. Екінші сұрақ. Жасылбай 9 майда Мәскеудегі парадты жара ма, жармай ма? Екінші сұрақ. Жасылбай менше Мәскеудегі парадты жармайдау деп те ойлаймын. Себебі әдетте қалқарада бұндай үлкен оқиғалар кезінде бір-біріне тиіспейді. Себебі бұл эстетика, қалыптасып қалған дипломатия, анау мұнау бәріне онша келіңкіремейді. Енді бірақ ашынып отыр енді. Оның да халқы қырылды, қаласы қирады. Ол да ашынып отыр. Жарама, жармай ма? Оның қазір қолында Украина өзі өндірген Long Neptune деген, ұзын Нептун деген зымыраны бар. Ол зымыраны қазір Мәскеу, Петербургға жетеді. Және ол зымыранды ату үшін ол Америка мен Еуропадан рұқсат сұрамайды. Өзі атам десе атады, шабам десе шабады. Жарама, жармай ма? Екінші сұрақ. Үшінші сұрақ. Бұл сұрақ қызық. Бұған енді ойланып жауап беріңіздер. Егер Тақай ернін бояп, сәнденіп, әтірін шашып, ернін қаймыжықтай қып, қып-қызыл қып бояп алып, беттіге опадалапты жағып, айнаға қарап, сәнденіп, былқылдап, сылқылдап, ой, шіркін-ай жаңағы, жанар оты жылтылдап, осы жолы Мәскеуде бағым жанып, біреуге тиіп кетсем, жолым ашылып, тастай батып, судай сіңіп кетсем жақсы еді. Мына Астанада мен сияқтылар аз екен деп, Мәскеуге барып, бұл кісінің енді жастық шағы, романтикасы, өмірінің ең керемет шағы, 12-де бір гүл ашылмаған кезде тура аузын ашып, сүйгенім, көзімді ашып, көргенім дейтін ең бір алтын кезеңі Мәскеуде өтті ғой. Сол Мәскеуде білім алды. Содан Мәскеудіке Пекинге қатшы бол деп оны жас кезінде Пекиндегі Совет одағының елшілігіне қатшылыққа жіберді. Сөйтіп, сіздердің Тақай гүлдеріңіз ерні басын бояп алып, былқылдап, сылқылдап, барын киіп, бақанын асынып, Мәскеуге бара ма, бармай ма? Егер барса, төбесінен Long Neptune зымыран ұрса, екі көзі алақтап, Путин екеуі қайта-қайта аспанға қарап, жалақтап отырған кезде зымыран ұра ма, дрон ұра ма, өлсе, енді сұрақ осы жерде келеді. Сіз қайғырасыз ба? Қайғырасыз ба? Аза тұтасыз ба? Ай, Тақай гүл-ай, бармайтын жерге барып, болмайтын жерден ажал құштың ау, Тақай гүл-ай деп. Енді сосын ана мұнафиқ тикток имамнан сұраңдаршы, дұға оқиым екен. Иманды болсын енді, жақсы кісі еді. Мені жұлдыз жасап еді, бүкіл телеарнасына шығарып, бүкіл облысына кемшіліктерге тапсырма беріп, енді жатқан жері жәннат болсын енді. Деп, тикток имам бұған дұға жасайым екен, сол тикток имамның тиктогында эфирде отырған кезде, егер Тақай гүл Мәскеуде ажал құшса, сіз дұға жасайсыз ба, жылайсыз ба, иманды болсын, жатқан жер жәннат болсын деп бет сипайсыз ба деп, одан да сұраңдаршы енді. Қысқасы 5-6 сұрақты бірақ жібердім енді. Қысқасы осылай. Ал енді бұл қызық оқиғалардың легі бірінен кейін бірі болып тұр. Енді оңтүстік Корейдің ақпаратында ашық айтып отыр. Оңтүстік Корейдің журналистері, оңтүстік Корейдің медиасы Қытайдың қысымына шыдамай, олардың журналистерін Қытай жерінен қуамыз дегесін. Олар Американың сауда министрлігіне, Қытайдың сауда министрлігінің өкілдерін таң бозынан Америка сауда министрлігіне кіріп бара жатқан жерінен фотоға түсіріп апты. Сосын оны үлкен залдың ішінде Қытайдың сауда өкілдері Корейдің дәу фотоаппарат ұстаған журналистін ары қысып, бері қысып фотосын өшірткізіпті, жарияламайсың деп келісімге отырыпты. Бірақ артынан тағы ақпарат шықты. Қытайдың сауда министрлігінің маңызды адамдары Американың сауда министрлігіне сол екі жақты сауда соғысын тоқтату туралы келісімге келуге жалынып, жалбарынып келіпті. Енді қараңыз. Трамп пен Зеленскийдің бұл келісім шарты Путинге ауыр дейді. Бүкіл дүние жүзінің 99% сирек жер элементтерін өңдейтін
70% серек элементтерин шикі күйінде шетелге экспорттайтын Қытайға да ауыр дейді. Бұл серек жер элементтер біріншісі электр көліктің моторына қатысты. Және сіздің жай көлігіңіздің де моторына қатысты. Бұл сіздің телефоныңыздың экранына қатысты. Батарейкасы литий батарейкасына қатысты. Электр көліктің батарейкасы литийге қатысты. Бүкіл компьютер, анау ноутбук, бүкіл осы замандық ғылым осы сирек жер элементтеріне қатысты. Енді Қытай сирек жер элементтерін Америкаға экспорттамаймыз дегенде, Трамп алды да Украинадан сирек жер элементін алатын болып шешкенде, Қытайдың бүкіл дүние жүзінің литий батарейкасы, компьютер технологиясы, зымыран технологиясы, машиненің моторы және электр қуатын сақтағыш, осы сияқты заттардың бәрінде Қытайдың үстемдігі аяқтады. Қытай үшін алғанда дәуір бөлгіштік сипатқа ие болды. Трамп бұдан бұрын Қытайдан келетін күн энергиясынан электр өндіретін күн энергиясы тақтайшаларын алмау туралы бұйрық шығарды. Және оның пайызын мен ұмытып қалдым. 1001 пайызға көтеріп жүрді. Енді ойлаңдар, бүкіл Шанши, бүкіл Қытайдың солтүстігіндегі Монғолия, бүкіл анау Шиянның маңы, тұтасымен бүкіл Еуропа, Американың күн батарейкаларына, аспанға қарап жайып қоятын күн тақтайшаларына материал өндіретін зауыттар еді. Тіпті мына Шыңжаң, оны құмнан жасайды, және ең бос жатқан далаға ана қалың тақтайшаны күнге қаратып қойып қояды. Африка бірақ сол болып кеткен. Америкада бір кезде ойбай су электр станциясынан энергия алу жетіспейді, атом зиян, сондықтан күннен, желден, судан энергия аламыз деп бұл тақтайшаларды дамытты. Трамп алды да бұның бәріне. Дамытсаң дамыт, энергияны қайдан алсаң одан ал, бірақ Қытайдан алмайсың деді. Бірдемге мың бірденке тариф енгізіп қойды. Ол деген сөз Қытайдың қазіргі бүкіл дүниеге экспорттайтыны сол сирек жер элементтер және оның өнімі, электр көлігі, телефонның экраны, литий батарейка, электр көлігінің моторы және күн батареясы тақтайшалары Қытай экспортының ең басты бөлігі. Қысқасы, Трамп Қытайды басы бүтін дүние жүзілік саудадан басы бүтін өлім шегінетіндей, өлім деңгейінде шегінетіндей. Немесе бүкіл дүние жүзілік саудада алаңында, үлкен сахнада, бүкіл дүние жүзінің сауда сахнасында Трампқа өлім үкімін оқыды. Кезінде Рейган барады. Екі Германия бөлініп тұрған кез. Сон Берлинге барып, мына Берлин қабырғасын құлату керек дейді. Рейган айтады. Көп өтпей Берлин қабырғасы құлайды. Неге? Совет басып алған Берлиннен Америка басқарып отырған Берлиннің ортасында үлкен дәу қабырғадан бірде-бір Америка басқаратын Берлиннен Совет басқаратын Берлинге қашатын бір адам жоқ екен. Керісінше Совет басқарып отырған Берлиннен анау Америка басқарып отырған Берлинге қашатын немістің көптігі соншалық шекарада солдаттарға атуды бұйрық берген. Атат. Берлин қабырғасы қан сасып кеткен ғой. Көрдіңіздер ме? Енді қызық. Кейін халықтың саяси санасы күшейіп, ең соңында бұл қабырға шағылып, екі Берлин бірімен бірі іркіліссіз өтетін боп, ал ең соңында екі Берлин қосылады. Екі Германия қосылады. Сол кезде анау қабырғадан асып, биік, бәлен қабат ғимараттың биіктігінде биік қабыр. Ана әділ, еркін Берлинге қарай қашқан немістерге оқ атқан шекара қызметкерін соттайды. Оны сол кезде бұйрықты қатаң атқарушы деп марапаттаған, газетте аты шыққан жаңа шекарадағы снайпер қабырғаның үстінде тұрып алып қашқан немістерді ататын. Соны соттайды. Сол кезде ол мұрнынан маңқа сағып жылайды. Мен бұйрықты атқардым дейді.
Сол кезде соттың сөзі. Сен дейді, қаншама адамды аттың дейді. Ана сонда сені ана мылтығыңның оңғысын дейді. 1 сантиметр жоғарыға қарай атсаң болатын еді ғой дейді. Яғни сені оғат деген бұйрық берді дейді. Бірақ сен адамдарды атпай дейді. 1 санти жоғары көтеріп, аспанға атуға да мүмкіндігің бар еді ғой. Сенің дәл тигізбеуге де мүмкіндігің бар еді ғой дейді. Сөйтсе анау әрбір сол қабырғаға өрмелеген немістің тура қақ шекесінен атып миын шашып отырған ғой. Сонысымен сыйлық алған. Сонда сот айтады, иә, сен оқ атуға бұйрық алдың дейді. Бірақ дәл тигізбеуге құқың бар еді ғой дейді. 1 сантиметр ұңғыны жоғары көтеруге құқың бар еді ғой дейді. Тура осы сөз адамзат тарихындағы ең керемет сөз болып қалды. Мен осы сөзді қазіргі Қазақстан билігіндегі мынау шашал десе бас алып жүрген жалаң-жалаң еткен киім-бишниктерге, мына биліктің жалдамалы жазғыштарына, мынау биліктің итаяғынан жуынды ішіп отырған сұмырайларға айтам. Сендер белсенділерді соттайсыңдар, қамайсыңдар. Ата жұрттың басында бәленбай миллион штраф тұр. Бекзаттың басында түгенбай миллион штраф тұр. Астанадағы ата жұрттың белді мүшелері бәрінің басында бәленбай миллион тұр. Ата жұрт тіпті штрафты төлемейміз әзір. Төлеуден бас тарттық болды. Қолыңнан келсе басымызды шауып таста. Шаба алмайды. Неге? Трамп тұр. Ата жұрт деген бұл бренд не? Бұл Қытайдың қазақтарға жасаған геноцидін, ұйғырға жасайтын геноцидін, Шыңжаңдағы адамзатқа қарсы қылмысты геноцид әлемге ашқан ата жұрт. Сондықтан ата жұрт деп айтпаңдар. Сендер наразылық танытып видео сөйлеңдер, бірақ ата жұрт деп айтпаңдар дейді. Алдымен біздің ата жұрт деген статусымыздан айырып, содан кейін ең соңында қалпақпен ұрып түрмеге тықпақ. Сондықтан ата жұрттықтар біледі. Жоқ, ата жұртпыз. Ата жұрт. Сендер тіркелмегенміз. Онда заңсыз деп соттың үкімін шығар. Заңсыз деп шығара алмайды. Неге? Тақай Трамптан қорқады. Бұл басы бүтін Қазақстанды Ресейге, жартысын Ресейге, жартысын Қытайға бере салмақ. Тек халықтан қорқып отыр. Тақайдың бірінші жауы қазақ халқы. Екінші жауы Еуропа мен Америка. Міне, көрдіңіздер ме? Сол осы қазір биліктің жалаң-жалаң еткен арсыз атқарушыларына, киімбілерге, полицияға, сот, прокурорларға менің айтатыным. Ертең екі Германия біріккен кезде шекарада тұрып, әрбір немістің басын оқпен тескен, миын шашқан жаңа шекарашыны кейінгі біріккен екі Германияның соттаған сияқты сендерді де соттаймыз. Сол кезде сендер мен бұйрықты атқардым деп жаңағы шекарашы неміс сияқты өздеріңді ақтай алмайсыңдар. Өздеріңді ақтай алмайсыңдар. Ата жұртқа келіп штраф салған, миқиып келген, ауылдан кеше келген миқибайлар менен сүмелектер. Біз тек бұйрық атқардық, бізге барып штраф салып кел деді деп ақтала алмайсың. Әрқайсың кетесің 10 жыл, 15 жыл арқалап. Өмірлерің түрмеде өтіп кетеді. Мен бұйрық атқардым деп ақтала алмайсың. Ешқайсың ақтала алмайсың. Міне, әңгіме осында тұр. Жаңа екі Германияның бірігуі туралы әңгімеден шығып отыр. Енді қазір бір қызық оқиға болды. Қызық болғанда өте таңғажайып қызық оқиға болды. Американың орталық барлау басқармасы CIA, Central Intelligence Agency, бүкіл Американың сыртқы барлауына жауапты. Бүкіл Американың сыртқы әлеммен қарым-қатынасына, дипломатиясына, ақпараттық барлауына, қауіпсіздігіне жауапты Central Intelligence Agency. CIA 2 минуттық 2 фильм түсіріпті. Бұл 2 минуттық 2 фильмнің қандай ерекшелігі бар дейсіз? Бұл 2 фильм енді сұмдық енді. Бұл енді 2 фильм енді сұмдық. Бұл, міне, Central Intelligence Agency деп ағылшын тілінде жазып YouTube-ке кірсеңіздер мынау тұр міне. Central Intelligence Agency деп тұр. Енді мен бұның QR кодына дейін көрсете салайын. Міне. Мына QR кодты тура осыдан екінші бір телефоныңызбен тарс еткізіп мынаны фотоға түсіре қойсаңыз,
немесе анан жақындатсаңыз өздеріңізден қосыласыз. Central Intelligence Agency'дің, Американың ең үлкен барлау қызметінің YouTube каналының QR коды. Міне, мен қайталап тұрып көрсетейін міне. Американың ең үлкен барлау қызметінің, ұлттық қауіпсіздік қызметінің, шетелге бағытталған Америка ұлттық қауіпсіздік қызметінің YouTube аккаунты. Енді осында 2 фильм түсіндірді. Орыстар бұны жаңағы бұл 2 фильмде 3 күннің алдында түсірілді. Біреуін қазірге дейін 144 мың көріпті, екіншісін 122 мың. Бірақ бұны елдер түсіріп алып, Twitter'ге де салды, WhatsApp'та тарап жүр, Telegram'да тарап жүр. Енді мәселе бұның көрілімінде емес. Біреу 2 минут 28 секунд, біреу 2 минут 38 секунд. Бұл фильм таза Қытай тілінде түсірілді. Бір. Екіншісі, бұның тілі Пекиннің мынау мансаптыларының тілі. Үшіншісі, бұның жазуы мына Қытай құрлығы қолданатын қысқартылған мынау simplified Chinese. Яғни қысқартылған Қытай коммунистерінің жазуы. Ана Тайван, Хонконг қолданатын, немесе шетелдегі Қытай дәстүршілдері қолданатын Қытайдың дәстүрлі ескі иероглиф емес, мынау Қытайдың жаңағы қысқартынды коммунистер бұтағын қысқартқан иероглиф. Енді қызық. Қараңыздар видеоны. 这种晚宴，最晚到的人总是会成为众人议论的话题。我不是一个胆小怕事的人，但我慢慢地感觉到人群中的窃窃私语。我向来规则办事，谨慎交友，活得光明磊落，从不会为了权势、地位不择手段。在党内，我一边往上升，一边看着比我职位高的人一个个被弃入敝履。但现在我意识到，我的命运与他们同样的岌岌可危。我的同好。 Қайталап тұрып айтам. Коммунистер қолданатын қысқартылған Қытай жазуында жазылған, коммунистердің тілін, сөздік қорын пайдаланған, ырғағы дыбыстауына дейін Пекин диалектінде жазылған, коммунистердің мына жасы 40-50-ден асқан компартияның ең негізгі атқарушы кадрларына бағытталған фильм. Және бұл үшінші тарап болып сөйлеу емес. Өзі болып мен деп сөйлейді. Бұнда айтады. Әр жолғы дастарқан басымен жиналыстарға ең соңынан келуші үнемі өсекке қалады. Мен дейді, өзім сияқты бәленбай адамдардың дейді, жұмыс істеп жатқандардың аяқ астынан жоғалып кеткенін білемін дейді. Мен де қорқам дейді. Менің өмірімді олар шешеді дейді. Ол не? Қазір мына Ши Цзиньпин келді. Бұл бірденке миллион коммунисті түрмеге тықты. Ши Цзиньпин. Бұл енді биліктің қазір қаншасыншы жылы өзі? 12-ші жылы ма, 13-ші жылында отыр ғой, Бұл деген парақорлыққа қарсы тұру дегеннен бастады. Алдымен жеңіл, шағын парақор жемқорларды түрмеге тықты. Ол не? Өзіне жарнама. Артынан біртіндеп ұлғайтып, ең соңында өзінің саяси бақталасы Бошилайды түрмеге тықты. Бошилай. Сол заманда Чунчин қаласының партия комитетінің бірінші хатшысы еді. Бұл Бошилай бала күнде Пекинде ойнағанда, бұл өзі өте жауыз және артынан көп адам ерте алатын бала болған екен. Мына Ши Цзиньпин битеп сүмірейген, битеп сүлмірейе, бір жиеп тұратын біреу болған. Мына ұрып кетеді екен, қысқасы бұл оның мала екен жаға. Бір тебеді екен қысқасы. Баспен бір сөз екен, айт дейді екен, айтеді екен, бүйт дейді екен, бүйтеді екен қысқасы. Аяғымды сүрттесе сүртеді екен. Бұл жүрген бір сүмелек екен. Бошилай бұны мал құрлы көрмейді екен. Бірақ бұл ит ыржиып жүріп, билікке кеп бірінші сол Бошилайды өлтіреді ғой. Анығында бұның әсіре маушылдық, әсіре маузидоңшылдық, кер тартпа саясаты Бошилайдың идеясы. Бошилай сол кезде Чунчинда Маузидон заманда қызыл, коммунистік, социалистік соғыс кезіндегі өлеңдерді айтатын. Караокейде бүкіл коммунистер кәдімгі Мау кезіндегі сары әскери киім киіп алып, ән айтатын жағдайды қалыптастырған сол болады. Мынау оны ұстап түрмеге тығып, өзі соның идеясын іске асырды. 我的朋友们，
менің достарым, менің партия қызметіндегі менің жолдастарым, әріптестерім, барлығы мені бір теуіп қызметімнен құлатып, менің орнымды алмақшы дейді. Менің орныма отырмақшы дейді. Мынау Қытайдағы ең негізгі, Қытайлар айтатын Джи-цин дейтін, сол Джи-цин гамбуде жұмыс істейтін. Және айналасындағы адамдар бірімен бірі бәстескен, итше ырылдасқан, аңдысқан, ұстасқан, өтірік күлетін, дастархандарда отырған. Және өзі сияқты адамдар аяқ астынан тұтқындалып кетеді, не аяқ астынан өліп кетеді, жоғалып кетеді, не тәртіп тексеру комитеті бәленбай жеп қойып, ішіп қойыпты деп қамайды. Солардың қазір үрейі. CIA, Американың орталық барлау қызметі осыларға арнайы видео түсіріп, сендер коммунистердің билігіне жұмыс істеп отырсыңдар, ертең сендердің қатын бала шағаларың не болады, өмірлерің не болады. Фильмнің ең соңында контакт CIA дейді. CIA мен хабарлас. Бала шағаңды өзіңді қорғап қал дейді. Қазір дейді, өте тез ұмытыласың дейді. Ешкім сені есінде сақтамайды. Сен ұмыттырыласың дейді. Ұмыттырыласың дейді. Аяқ астынан жоғаласың дейді. Менің ең алаңдайтыным дейді. Менің отбасы бала шағамның өмірі дейді. Мен сөзсіз бір артқы шығар жол қалтыруым керек қой дейді. Біз дейді, отырып алып дейді, бір-бірімізбен мәре-сара болып, бір-бірімізге шарап ұсынып дейді, шарап ішіп дейді. Керемет күліп ойнап тамашалаймыз дейді. Бірақ олардың күлкісінің астында қанжар жасырынып жатады. Шаоли Цаңдау дейді. Мен қате істеген жоқпын. Мен ешқандай қате істеген жоқпын. Мен ендігі ары мынандай үрейдің ішінде өмір сүргім келмейді дейді. Мен отанымды адал қызмет еткім келеді дейді. Егер менде бірдеңе бола қалса, егер мен алда жалда менде сол Ши Цзиньпин ұстаған, жоғалып кеткен, тұтқиылдан ұмыттырылған адамдар сияқты маған бірдеңе болса дейді, менің отбасым аман қалу керек дейді. Мүмкін екінші жол бар. Міне жерде көрдіңіздер ма? Міне жерде мынау телефонды алып хабарласады. Ал бұн жерде кадрде менің көзқарасым өзгерген жоқ дейді. Мен отаныма қызмет істегім келеді дейді. Бірақ мен оның екінші жолын таптым дейді да. Мына экранды жақындатты міне. Контакт CIA дейді. CIA-ге берілу. CIA-мен хабарласу. Көрдіңіздер ме? Менің бала шағам дейді, жақсы өмірден ләззат ала алады дейді. Міне жерде ең соңында видео жазып қойған, сенің тағдырың сенің қолыңда болу керек дейді. Бұл Қытай компартиясында тұрған партияның ішкі саяси алай-дүлей күресі жүріп жатыр. Топтар, кландар бірін-бір соттап, бірін-бір өлтіріп жатыр қазір Қытайдың саяси партиялық жүйесінде. Бұл сол партиялық жүйеде уайымдап, қашан мені тұтқындайды, қашан жеп қойды, ішіп қойды деп тұтқындайды, қашан қай кландардың саяси күресінде мен құрбандыққа шалынам деп алаңдаған Қытайдың коммунистеріне Американың барлау қызметінің жіберген видеосы. Міне, сен тағдырың сенің қолыңда болу керек дейді. Міне, ең соңында Америка барлау қызметі дейді. Central Intelligence Agency. Ал бұл фильм Трамптың қазіргі Қытайға қарсы күресі шырқау шыңына шығып тұрған кезде жарияланып отыр.
жұрттар айтып жатыр. CIA-ге жаңағы желіде сұрақ қояды. Сіздерге, журналистерге CIA-дің басшысына сұрақ қояды. Сіздер сонда Қытай коммунистерінен ашық-ашкере түрде үндеу тастап CIA-ге берілсін деп, мына Американың барлау қызметіне тізе бүксін деп отырсыз ба десе, жоқ дейді. Біз оларға бір шығар жол көрсетіп жатырмыз дейді. Енді мен Америкада бір жиналысқа қатынасқанда, мен бір таңғажайып бір коммунисті көрдім. Енді ол жиналыста Шығыс Еуропаныкі бар, Ресейдікі бар, Гонконг бар, мен бармын, басқа Қытай бар, Үндістанда қорлық көргендері бар. Сонда жаңа Қытайдың коммунисті жиналыста сөйлеп отыр. Мен о кезде оған мән берген жоқпын. Сөйтсек, оны да тұтқындайтын болған кезінде ана ірі коммунист қашып Америкаға келген екен. Ал оның қашуына көмектескен тағы да сол жаңағындай қолында құзыреті бар америкалықтар екен. Ал ол Қытайдың ішкі жағында біраз былықташты. Ол кезде ол тым танымал емес еді. Мен онша мән бермеппін. Кейін осы былтырлар бүкіл Американың медиасында соның видеосы тұрды. Сонымен аң-таң қалып қалдым. Сосын мен аң-таң қалып қалдым. Бұны неғып сонша жұлдыз жасап кетеді? Себебі мен ол жиналыс онымен кезіккенде ол бір біздің көтерген тақырыптарымыздың қасында оның көтерген тақырыбы жай бірдеңе болғанда, сөйтсек ол қолдан жұлдыз жасалып жатыр екен ғой, енді түсіндім. Былтырлары деген ол бүкіл медианың бетін алып кетті. Қытай компартиясының ішкі былықшылығы, қаржылық алауыздық, ұрланып шетел асып жатқан ақша, анау мемлекеттік ірі триллиондаған жобаларды коммунистердің қалай жейтіндігі, кландардың бірін-бірі байлыққа таласып қалай саяси жолмен ішті жеп қойды, бюрократияласып қойды деп өлтіретіндігі, түрмеге қамайтындығы бәрін ашып жатыр. Сөйсем, Американың барлау қызметі кіріскен екен. Енді бұл деген сөз Қытай коммунистерін құлататын іске Американың орталық барлау қызметі CIA кірісті деген сөз. Мен осы арада Қазақстанда Қытайшылдарға және ата жұртқа тіс тырнағымен қарсы болып жүргендерге айтамын. Ажалдарың келе жатыр. Қазір Америкада тұрған Серікжан сендерге ажал болып барады. Серікжанның саңқылдаған дауысы, қаз дауысты Қазбектің даусындай саңқылдап, құлағың түбінен шыққан күні, ей, жаратушының қарғысына қалған лағнеттелген бенде, жаратушының разылығы үшін бері шық деп жаныңды алғалы келген Жәбірейіл сияқты болып, Серікжанның саңқылдаған дауысы құлағының түбінен естілген кезде сенің ажалың басталады. Серікжан Жәбірейіл періште құсап жаныңды бірден алмайды. Серікжан сенің бүкіл Қытайға жұмыс істеген, қазаққа опасыздық жасаған қылмысыңды айлар бойы, жылдар бойы тергеп, ұрпаққа дәлел фактісімен қалтырып, содан кейін сені бұтыңа памперсыңды кигізіп, ана жаққа, ендігі есепті ана жаққа бер деп жібереді. Қазақстандағы Қытайға жұмыс істейтін қытайшылдар ажалдарың аз қалды. Американың бүкіл дүние жүзінің идеологиясына қол салатын, бүкіл дүние жүзінің барлау қызметін ұстап отырған CIA Қытай коммунистеріне арнап бұрын болмаған, бұрын соңды болмаған мұндай видеоны жариялауы, ол Қытай коммунистеріне өлім үкімі оқылып қойды. Енді тек ол атқарылады, бар болған осы. Күдіктенбеңдер. Қытай коммунистері әлі де күшті қуатты, әлі де жаңағы саған нәпақа төлейді, айлық төлейді деп үміттенбеңдер. Сендердің қожайындарың, сендерге жаңағы итаяқтан жуынды ішкізіп отырған, сүйек саяқ тастап отырған қытайларыңның төбесінен міне Америка өлім үкімін оқып қойды. Мына екінші видеоны қараңыздар. 俗话说筑梦人生，可惜我是为他人之梦。这场梦中，我无法决定结局。 Көрдіңіздер ма? 我的命 Қытай коммунистеріндегі ана бір құрттай мәнсап жоғарыларға елпектейтін коммунистердің өмірі. Ол